Мысырда президенттік сайлау жаңа конституция қабылданғаннан кейін 3 айдың ішінде өтуі қажет. Осындай қаулыға уақытша басшы Әділ Мансур қол қойды. Елдің басты заңы 18-ші қаңтарда бекітілген болатын. Мемлекеттік телеарна арқылы берген тікелей сұхбатында Әділ Мансур тығырықтан шығу үшін билік әрекетінде бірқатар өзгеріс болатынын жеткізді. Енді Мысырда президенттік сайлау парламенттік сайлаудан бұрын өтеді. Мұндай шешім басқа да бірқатар қоғамдық қайраткерлер және партия басшылары мен келісім жасалған. Қазір алда өтетін саяси додаға қатысуға ниет білдірген екі үміткердің есімі белгілі болды. Олар социалистер көшбасшысы президенттікке экс-үміткер Хамдин Сабахи мен қорғаныс және әскери өнеркәсіп министрі Абдель Фаттах ас-Сиси.